Тегін медициналық қызмет алу үшін айлап кезек күту керек. Ал сол қызметті ақылы түрде бірнеше минуттың ішінде алуға болады. Халық қымбат болса да жылдамын таңдайды. Яғни міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру тиімсіз болып тұр. Мәжіліс депутаты Асхат Аймағамбетов премьер-министр Әлихан Смайыловтың атына осылай деп депутаттық сауал жолдады. Мәселе мынада. Медициналық мекемені қаржыландыру кезінде белгілі бір қызметке квота беріледі. Айлық квота бір аптаның ішінде таусылса келесі үш апта олар қызмет көрсетпейді. Тұрғындарды келесі айға жазады. Пациенттердің көп жазылуы да мекемеге пайдалы. Яғни ақшасы төленген, бірақ жасалмаған қызметтер өте көп. Барлық қордың 10%-ын тексергенде 52 мың көрсетілмеген қызмет анықталған. Азаматтар тұрақты жарнасын төлеп жүрсе де, егер 3 ай төлемей қалса, онда автоматты түрде мәмістен шығып қалады. Бұл мәселені қайта қарау керек. Және де осындай ұсынысты қолға алған дұрыс деп ойлаймын. Кез келген 12 ай үшін жарна аударылса, сақтандырушының мәртебесі қалдыру ұсынылады. Азаматтар қанша қаражат түскенін, қайда және қандай мақсатқа бағытталғанын білу керек деп ойлаймын. Азаматтарға олардың электронды денсаулық паспорттарын көруге толық мүмкіндік берілу керек. Үкіметтің кеңейтілген отырысында президентте жүйедегі ақшаға бақылау жүргізілмейтінін айтқан. Міндетті сақтандыру медицина саласына тың серпін берілу керек, алайда әзірге дұрыс жұмыс істемей тұр деген еді. Қаржы нағыз қажет жұмыстарға бағытталмай қалады, ал дәрімен қамтамасыз ету жұмыстары жемқорлық тәуекеліне толы. Бұл бағыттағы мәселенің көп екенін министр Ажар Ғиният та мойындап отыр. Басты мәселе бұл осы медициналық қызметтің пациентке жетіп, оны арғарай кері байланысты цифрландыру мәселесі болып отыр. Биылдың аяғына дейін барлық әсіресе медициналық көмек көрсету бизнес процестері цифрландырылатын болады.